Бәріне сәлем достар, бүгін сіздермен омыртқа бағанасын жалғастыратын боламыз. Яғни кеуде омыртқалары вертебра трахеатика, бел омыртқалары вертебра люмбалис, сегіз көз сүйегі ос сакрум және құйымшақ сүйегі ос коссигисті талдайтын боламыз. Вертебра трахеатика кеуде омыртқалары жалпы саны 12 болады. Оның бізде денесі корпус вертебра, доғасы аркус вертебра, доғаның аяқтары педикулус аркус вертебра, арқа өсіндісі немесе қылқанды өсінді процессус спиносус және көлденең өсінділері процессус трансверсус деп аталады. Бұлардың ерекшелігіне тоқталайық. Денесінің бүйір бетінің жоғарғы және де төменгі беттерінде бізде faveo costalis superior et inferior бар. Яғни ол бізде қабырғалық шұңқыршалар. 1-ші, 11-ші, 12-ші омыртқаларда қабырғалық шұңқырлар бізде толық болады. Ал қалғандарында жоғарғы және де төменгі қабырғалық шұңқырлар болады. Яғни мына жерде бізде 8-ші кеуде омыртқасы көрсетілген, үстіндегі 7-ші кеуде омыртқасымен бірігіп, faveo costalis superior және де жоғарыда жатқан faveo costalis inferior мен бірігіп, толық шұңқырды құрайды. Келесі ерекшелік бізде процессус трансверсуста, яғни көлденең өсіндісінде бізде тағы да faveo costalis processus transversi бар. Яғни көлденең өсіндінің қабырғалық шұңқыры деп аталады. 11-ші және 12-ші кеуде омыртқаларында ондай жоқ бізде. Оның орнына бізде осындай processus mammillaris және processus accessoris бар. Яғни қосымша өсінді және емізікше тәрізді өсінді болады. Арқа өсінділері бізде төмен қарай бағытталған. Сонымен қатар бұл жерде incisura vertebralis superior et inferiorды қарауымызға болады. Бұлардың қызметі қандай? Мысалға, бұл жерде бізде 8-ші кеуде омыртқасы төменде жатқан 9-ші кеуде омыртқасының incisura vertebralis superior мен бірігіп, мына жерде foramen intervertebraliді құрайды. Яғни арасынан нерв қан тамырлары өтетін болады. Және де бізде processus articularis superior, processus articularis inferior бар. Жоғарғы буындық өсінді, төменгі буындық өсінді. Бел омыртқалары және олардың ерекшелігі. Вертебра люмбалис деп атаймыз, және де бұлардың денесі корпус вертебра жалпақ болып келеді, пішіні бүйрекке ұқсас болып келген. Процессус спиносусы қысқа болады. Сонымен қатар бұлардың жоғарғы буындық өсіндері және де төменгі буындық өсінділерінде ерекшелік бар. Жоғарғы буындық өсіндінің буындық беті ішке қарай иіліп орналасса, процессус articularis inferiorдың буындық беті сыртқа қарай иіліп орналасқан болады. Және сонымен қатар бұларда бізде қабырғалық өсінді процессус costiformis болады. Ол бізде құрсақтық даму кезінде сүйектік нүктеден дамыған және емізікше тәрізді өсінді процессус mammillarisті көре аламыз. 5-8 көз сүйегінің бірігуінен пайда болған сүйек ос сакрум, оның екі бетін ажыратамыз. Ойыстау келген жамбасқа қараған беті facies pelvica деп аталады, дөңес сүйек сыртқа қарай орналасқан беті facies dorsalis деп аталады. 5 омыртқа сүйегінің бір-бірінен бірігуінің нәтижесінде пайда болған линия трансверсаларды байқауымызға болады. Және де олардың жанында foramina sacralia anterior, яғни алдыңғы 8 көз тесіктері деп аталады. Сонымен қатар бұлардың pars lateralis болады және бізде негізі базис осис сакри және ұшы апекс осис сакри орналасқан. Арқасында қандай өзгерістер бар? Facies dorsalисте бізде қырқалардың болуымен ерекшеленеді. Яғни бізде қырқалар арқа өсіндісі, буындық өсінді және көлденең өсінділердің бірігуінен пайда болады. Crista sacralis mediana арқа өсінділерінің бір-бірімен бірігуінің нәтижесінде пайда болған. Crista sacralis intermedia ол бізде буындық өсінділердің бірігуінен пайда болғаны, және де латеральды Crista sacralis lateralis ол бізде процессус трансверсустардың бірігуінен пайда болған. Сонымен қатар pars lateralisте
латеральды бөлімінде бізде қомақтылау келген буындық бет бар, оны құлақ тәрізді буындық бет, фацис аурикулярис деп атаймыз. Сол фацис аурикуляристің артқы бетінде тубероситис осис сакри бар, яғни бұдыр. Бұл жер бізде бұлшықеттер бекитін бұдыр болып табылады. Сонымен қатар бізде каналис осис сакри бар, сегіз көз сүйегінің каналы, оның соңы бізде саңылаумен хиатус сакралиспен аяқталады. Бұл бізде құйымшақ сүйегі, яғни алдыңғы беті және де артқы беті. Бұлардың бір ерекшелігі, бұларда осындай мүйіз болады. Корния косиги деп атаймыз. 3 немесе 5 құйымшақ сүйегінен тұрады.